Айти интернет, телекоммуникация, жаңалықтар мен гаджеттер әлеміне шолу. Заманның ең соңғы тенденциялары мен технология мүмкіндіктері. Эфирде IT News бағдарламасы, өздеріңізбен бірге әдеттегідей мен Ернар Тайжан. Computex 2019 халықаралық конференция саясында Intel компаниясы екі экраны бар ноутбуктың таныстырылымын өткізді. Күрделі механизм арқасында компьютер пернетақтасы қос экранға да қызмет ете алады. Бұл туралы Hightech порталы хабарлайды. Негізгі экран әдеттегі орнында орналасса, екіншісі пернетақтамен негізгі дисплей арасында орналасқан. Қажетінше қолданушы жұмыс барысында экрандарды алмастыра алады. Жаңа жобаның жаппай сатылымы әзірге қарастырылмаған. Компания мамандарының айтуынша, бұл технологияны өзге модельдерге қолдану көзделген. Бұл Intel-дің ресми патенттелген жаңалығы екенінде атап өткен жөн. Skyline Robotics израильдік стартабы бейі ғимараттардың терезесін тазалаумен айналысатын роботтарды ойлап шығарды. Skyline Robotics құрылғысының жұмыс істеу механизмі терезе жуушы адамдардың қызметімен пара-пар. Ол үшін роботқа арнайы роботтандырылған қолмен компьютерлік көз көмектеседі. Сонымен бірге қимыл қозғалыс датчигімен кедергілерді анықтайтын жүйе роботтың қосымша мүмкіндіктері болып табылады. Жұмыс процесінің басында ақылды құрылғыға ғимараттың 3D моделі енгізіледі. Алгоритм көмегімен робот бағытын алдын ала жоспарлайды. Ғалымдардың айтуынша, жаңа жобаның қауіпті жұмыстарда көмегі орасан зор. Қазіргі таңда тауар жеткізуші роботтардың түр-түрі белгілі, алайда олардың көбі жолда кездесетін кедергілерден әрі салмай қирап жатады. Сонымен бірге, биік сатыларда ақылды құрылғылар үшін үлкен мәселе. Осыған орай Amoeba Energy жапондық компаниясы бұл проблеманың шешімін оңай шешуді көздеп отыр. Себебі, олар бар болғаны роботқа шынжыр табанын орнатпан. Оның арқасында аппарат сатыға тез мініп түсуге қауқарлы. Онымен бірге 6 кг-ға дейінгі жүкті көтере алады. Әзірге бұл бастапқы жоба. 2020 жылға қарай аталған роботты жаппай сатылымға шығару көзделген. IT News бағдарламасының кезекті саны осымен тәмәм. Күнделікті Атамекен бизнес арнасының эфирінде жоғары технологиялардың озық үлгілерімен болашақты өзгертер стартап жобалар туралы айтамыз. Дамыған заманмен бір арнада болып, қызықты ақпардан құр қалмайық. Келесі кездескенше, қош сау болыңыздар.